Достар, бүгін влог. Блогерлер қалай өмір сүреді? Иди нахуй. А? Иди нахуй. Неге? Бұл влог. Влог бірақ сүреді. Видео түсіреміз. Тыныш, баланы ұйықтатып жатыр. Бала ұйықтап. Шик шик бум, сіздермен MDV Production. Қалай, қалай? Шик шик. Шик шик бум. Ой! Қандай каналға блог? Қандай каналға? MD Production. О, күшті, күшті. Короче, біз няня, қытай нянялар деген видео түсірейін деп жатырмық. Қытайша бір нәрсе айтып кет, Айеке. Достар, если что, міне жаңа каналдың ссылкасы, міне. Қарап кетсеңдер болады, иә? Міне, достар, прям екеуі қытайға ұқсап тұр да, достар. Комментарийға жазып кетіңдер, екеуінен қайсысы қытайға көбірек ұқсайды. Мне кажется, Айеке көбірек қытайға ұқсайтын сияқты. Конечно, дайындал. Он штраф. Ема, хороший футболист. Шерхан. Қайда Шерхан қауымызы? Давай екеуің төбелесіңдерші, кім ұтады екен. Честно, честно, честно. Давай, давай, екінші раунд. Қытықтауға болмайды. Ой, хорош. Я не виноват. И Достар, бүгін влогтың екінші күні. Қойш. Мен ол үйде қонған соң өз үйіме бардым. Содан кейін жолда Әзімхан ағаны кездестіріп қалдым. Ё-моё. Натуре. А, блог түсіріп жатсың ба? Ә, достар, влог. Достар, Мистер Бистің комментарийына жазыңдар. Әзімхан ағамен коллаборация. Мистер Бист, қарап жатсаң, каналға тіркел де қойсаң. Бірақ менің деңгейіме жетіп алу керек бірінші. Достар, Әзімхан аға өзіне тамақ алған, қарай көрсетші, ризотто алған. көрдік қой сізді. Амандасып келсіңдер. Оқырман кездестіріп қалды. Оқырманды кездестіріп, е, маған танып жатыр бізді. Е, Достар, мне кажется, біз ютубта танымал сияқтымыз как будто, да? Алматыда үлкен қыздар, үлкен балалар таниды. Примерно 13 жерде бар. Жоқ, онда. Просто шынымен де ас жоқ, асқазандан ауырып уже не істеп жатса, шыға салыңдар ойнап. Ешкім ұтылмаса да бір. А, хотя, ешкім ұтылмаса да ойнауға болады. Бүгін влогтың төртінші күні. Міне, достар, Күт, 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 күт. менде де влог. Достар, Юсуфтың каналына тіркеліп кетіңдер, ода уже 20 подписчик. 20 мың, достар. Иә, достар. 20 мың жоқ. Под каналға тіркеліп кетіңдер, маған тоже, и Әзімхан аға. Айтпақшы, Мистер Бист жаңа видео салған, соған тоже тіркеліп кетейік. Болды. Достар, ойын десеңдер, ПК аламын сендер үшін. Достар, бүгін қазір біз видео түсірейін деп жатырық, қызықты. Студияға келдік. Достар, студияға обзор жасап жіберейін. Мында бізде Xbox box бар, мына лампа бар, мен бар. Мына жерде төсек, видеоға реквизиттер, мына жерде елка уже жинап тастау керек. Мынау біздің зеленый фон. Сосын, достар, мына жерде бізде офис бар. Бұл жерде компьютер жоқ, бірақ Міне, достар, бізде мен қазір деген копия шығарайын деп отырмын осыны. Алло, кофе, мороженое. Шик шик бум. Бірақ сен өзің сәлемдесуің бар ғой. Стен, а қалай еді? Бәріңе сын болсын, емес. Жоқ, жоқ, бәріңе сен. Солай, иә. Эй, йо, А, иә, Стандос, иә, сенімен бірге ойбай. Эй, йо, Стандос, сенімен бірге Юсуфов. Сен көбісіне ойлап таптың ғой. Сен өзіңе ойлап таптың ғой. Мысалы, мен Айсұлтанға ойлап таптым. Хайсик, сіздермен Айсик. Хай сикс. Хайсик. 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 Неге хайсик, Әзімхан аға? Типа хайсик дейді ғой, хай, типа хай, хайда. Ит па? Привет дегенде не А, типа. еркелетіп Иә, иә, иә. Рахмет, үкімет. Иә, иә, Нұрали, Нұрали, Нұрали. Видеоға кіргендеріңізге рахмет, сіздермен Нұрали, рахмет. Йо, ұзақ қой, ой. Әдемі, әдемі. Ұзақ қой бірақ. Так, міне, достар, студия бізде осындай. Егер де студия ұнаса, достар, мінекей осындай орта, үлкен, кіші деген істеп қойды бізде Юсуф, да? Молодец. Достар, осы каналға тіркеліңдер, өйткені бұл жерде эксклюзивная информация. Қазір біз не түсірейін деп жатырмық? Үлкен, кіші, орташа. Өтеді. И су ішпе челлендж. Достар, кіші, орташа емес. Әзімхан ТВ каналына тіркеліп қойыңдар, оған қалып көмек керек да. Үлкен, кіші, орташа емес. Енді. Кіші, орта, үлкен. Қандай пицца заказ бересің Әзімхан аға? Че то бәрі қымбат болып кеткен мына жақта, 10 мың сондай, 9 мың. Крылышки ұрып жатырмын пока. Алейкум ассалам. Неге кешігіп жүрсің? Сен неге кешігіп жүрсің, а? Амандасу қайда? Сойдым. Неге кешігіп жүрсің? Неге кешігіп жүрсің? А? Ю, молодец. Қайда? Сен не түсіріп жатрсың, влог па? Е, бізге Фрэнксін кетіп қалған жоқ аналар. Влог, влог, влог. Еркекше. Еркекше влог. Е, қойшы. Бұйырса, майда мен кином шығады. Oh my gosh. А, ну, ну. Мықты барсың. Ішіп алайыншы, сосын қаласың. Бүгін Самат серьезный болады, потому что оператор ұмай ма, иә? Ол деген не істейміз? Аман қара, түрді қара. Краш, краш, качок. Мобилография үйрен қырана. Давай, давай, Юсуф, давай. Мына абайлас. Все, давай стол қойып тастайық, давай. Достар, біз видеоға кастрюль жасап. Йоу! Шығар. Мал. Кетіп қалған емес. Ә, шығар. Ей, кетіп қалдым. А, ой, кетіп қалған. А, ой, тұрма. Ей, шығар қолым. Қолым! Қолым! Ай, е, аяғым, аяғымды алу керек, хотя бы аяғымды кіргізіп алайыншы. Е, аяғымды кіргізіп алайын. Аяғымды кіргізіп алайын. Жігітше. Жігітше, қара. А, жап. Тупой. Все. Тупой сындырып тастады. Қаш, қаш, өшіре сындырып тастадық. Осылай қуып тұратыны бар енді, достар. Съемка, съемка жүріп жатыр да. Масштаб. Бар уже бізде. Оператор. Достар, съемканың масштабын оцените. Мені қарашы, мені қарашы, ортада камерадан қарашы. Давай, камера. Қалай тұрады екен? Свет нормально. О, идеально, идеально. Ма? Ведущий ғой мынау, ведущий. Сол, е, мынау Мистер Бист сияқты. Костюммен жүреді ғой. Бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге Әзімхан МТВ және де Көрсетші, көрсетші, көрсетші. Пожалуйста, көрсетші. Сама анау не ғой, Free Fire. А, бандана киіп алған ше. Иә. Иә, иә, болды, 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 болды. Е, салон мен мына қимаймын. А, неге ұрып жатырсың, е, тупой? Мың, мың, мың. Мың, мың. Достар, біз жаңа видео түсіріп болдық. Бірінші, енді қазір екінші видео түсірейін деп Сәлем, жатырмыз. достар. Тарт, артқа, артқа, артқа. Мен түсіріп бастасам, мынау түсіріп Ал, достар, біз екінші видеоны түсіріп Тұрыңызшы, бастайық, бастайықшы. Тұп тұрыш, тұрыңдаршы, отырыңдаршы. Йо, достар, мынау қараңдар, серьезный болып кеткен, ашық болып кеткен ғой. Басташы, е, мынау камерасын нормально. Краш, краш, качок. Достар, біз осындай камераға түсіреміз. Примерно мына жерде бастады. Бұл блогерлердің өмірі қалай, Жерде басталады, қара, видеоның басын үзіп қалай. блогерлер қалай өмір сүреді деген Түсіндіре алдым видео. ғой, иә? Ұсталшы. Бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Әзімхан МТВ, және де Міне, достар, біздің оператор. Қарап отырмын. Айсик, Айсик. Айсик, сіздермен Айсик. Тез бастаймыз. Достар, видеоны болса лайк басып отырайық, ә? Достар, міне осылай видео түсіреміз біз күнде. Да? Юсуф әлі тамағын бітіре алмай жатыр. Мынау жеп отқанына жарты сағат болды. Балығын бітіре алмай. Достар, қараңызшы, мына судья қандай балық алып келгенін. Үлкен, кіші, орташа видео түсіріп жатырмыз. Как будто мынаны маған қойғасын, как будто менде көп сияқты болып көрініп тұр ғой. Мынада ғой ең көп, мынау бітіріп тастады уже жартысын. Жоқ, жоқ, сен ұстап тұрдың ғой. Азымхан аға, сен ұстап тұрдың. Сен қолмен ұстап тұрдың, сен барлық. Қара, көр, көр, вибрация болады. Ұстама, ұстама. Манағыдай қатты тұрмай ақ қояйын ба? Давай, давай. Көрдің ба? Вибрация, вибрация. Шашыңнан ғой сенің. Ана шаш жоқ. Шашым үлкен просто. Ей! Маған құлағыма ұрып жатыр ғой. Маған қатты естіледі, потому что сенде шаш жоқ. Жоқ. Сен өзіңе ұрып жатрсың, просто әкелмей ұрып көрейін. Көрдің ба? Наказание ғой. Наказание ойлап таптық, шапалақ деген. А, жуамыз отырады ма? Сен тұр ғой, мен орын. Ей, Самат, не оператор болып қоясың ба, не сен? Ей, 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 достар. Достар, блогерлар, короче, осы уақытында төбелеседі, қырылады. Сен де жат. Давай, давай. Жат. Жат, Саматтың үстіне. А! Жат. Ойбай, байғұс. Е, бәріміз жабылайық, жабылайық. Рекс. Жабыл, жабыл, жабыл. Ей, Айсұлтан. Айсұлтан өлтіріп жібере жаздады. Бір. Жиналған жоқ қой, не істеп? Не істеп жатсың? Не үшін түсіріп жатсың? Мастер-класс көрсеткен емес. Қара, мастер-класс мне. Артур, Артур, нұш. Артур. Вот делать легенда. Делай легенда. Легенда. Е, тупой, бас енді. Аяғымды көтерші үстіге. Сен көтере алмайсың. Қорқама, қалай? Олай сыныптайсың. Достар, достар, видео түсіріп болдық, енді қызықтар басталды. Менің тағы қызметті ғой сен. Видеоны түсіріп болдық, айтшы. Е, жоқ, видеоны түсіріп болдық деп айт. Ашиды енді. Достар, біз видео түсіріп болдық. Видео түсіріп болдық, все, давайте.